14 жасқа толған балаларға арналған. Көшбасшы кейзет. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирде Көшбасшы кейзет бағдарламасы. Бүгін бізде қонақта жеке кәсіпкер, кітап дүкенінің басшысы, сонымен қатар Ыбырай білім қорының төрағасы Нұрбек Серікбаев. Серікбаев Нұрбек Досболұлы 1988 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келген. Жоғары білімді 2011 жылы Қаныш Имантайұлы Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетін технологиялық машиналар мен жабдықтар мамандығы бойынша тәмамдаған. 2013 жылы Алатау халықаралық Бішкек университетінде магистрлік дәрежені алып шыққан. Жеке кәсіпкер, Қызылорда қаласындағы кітап ал, кітаптар желісі дүкенінің жетекшісі, сондай-ақ Ыбырай қоры білім беру орталығының директоры. Нұреке, үлкен рахмет біздің бағдарламаға сұхбат беруге келіскеніңізге, уақыт тапқаныңызға. Енді бірнеше кәсіптің басын бастап жүргеннен кейін өзіңе, жалпы өзіңнің қажеттіліктеріңе уақыт табу өте қиын. Кәсіп деп ойлай берген. Енді негізгі бітірген мамандығыңыз механик. Механик бітірдіңіз, бірақ енді бітіргеннен кейін кәсіпке бет бұрып кеттіңіз. Неге кәсіп таңдадыңыз? Неге мамандық бойынша жұмыс жасамадыңыз? Енді біріншіден бұл менің бірінші мамандығым механик. Өзім таңдаған мамандығым емес. Өкінішке орай енді кезінде сондай кез болды. Әйтеуір мемлекеттік грантқа түсу керек болды. Сөйтіп мемлекеттік грантқа түстік. Алматыда Қазақ ұлттық техникалық университетіне бітірдік. 2-3 уақыт сол жерде жұмыс жасадық. Сол сала бойынша. Кейіннен түсіндік, бұл сала менің салам емес екендігін. Сосын жайлап кәсіпке кірісіп кеттік. Ең басында қандай кәсіптен бастадыңыз? Жалпы негізде кішкентай кезімде негізінде саудаға жақын болғам. Сөйтіп алып сатар дейміз ғой енді. Сөйтіп алып сатумен не сатамыз. Өзім бір кітапқа жақын болғаннан кейін кітаппен айналысайын деп шештік. Сонымен жайлап бір бутиктен бастадық. Сонымен ақырындап. Бірақ мақсатым сол үлкен супермаркет сияқты кітап дүкенін ашқым келді. Сол жолда жұмыс жасап жатырмыз. Енді қазіргі таңда ғылым техникалық прогрестің дамып жатқан кезі. Кітаптардың көбісі электронды форматқа көшіп жатыр. Одан қалды жаңа Kindle дегендер бар, Pocketbook дегендер бар, яғни кітапты электронды түрде оқу. Осы қазіргі таңда кітап бизнесін бастау бір қатты бір не емес па? Жаңа орысша айтқанда риск емес па? Әрине ол түсінікті. Қазір адамдар көбісі электроникаға қатты көңіл бөліп кетті. Телефон жаңағы деген секілді. Бірақ бәрібір мен өзім практикамда бар. Менде Kindle болды, жаңа сіз айтқандай. 3 жыл оқыдым. 3 жылдан кейін сол Kindle'дің бетін ашуды қойдым. Мүлдем шаршадым. Айтқан кезде сол кезде түсіндім. Адам бәрібір де парақтап отырып кітап оқығанға жетпейді. Сондықтан бұл сала бәрібір технология қанша дамығанмен бұл сала бәрібір өзінің қайтсақ трендін жоғалтпайды деп ойлаймын негізінде. Енді кітап ал дүкенін аштыңыз. Бұл жайлы өзімізде ашылуына қатыстық. Осы жерде өзімізде тұрақты клиентпіз. Кітап алып тұрамыз. Жалпы енді қазіргі жастардың, қоғамдағы кісілердің кітап оқу деңгейі қандай? Мысалы, айына қанша кітап өтеді? Кітап қоры қанша деген сияқты. Бізде жалпы кітап жақсы өтіп жатыр. Енді біз ашылғанымызға 5 ай болды, негізі әлі 1 жыл болған жоқ. Негізі мен өзім магазин ашқан кезде 2 жыл күтем. Егер 2 жыл белгілі бір көздеген мақсатым жетсе, бұл проект айтқан кезде дұрыс болған проект деп есептеймін. Сондықтан енді кезекте шынымен де қазіргі кезде жастар кітапқа қызығушылық артты. Адамдар түсінді, оқу керек, бір нәрсені үйрену керек, қабілетін дамыту керек. Баяғыда 2 қолға 1 күрек деген нәрсе жоқ. Сондықтан қазіргі келе жатқан қазіргі қайтсақ болады толқын, кітап оқитын толқын деп ойлаймын мен. Біздің жалпы негізі кітап ал дүкенінің негізгі клиенттері 18 бен 30 жас аралығы. Біз айына 1000 кітап сатамыз. Қазіргі таңда бізде 5000-нан аса кітап бар қорымызда. Алда амандық болса тағы да 5000 кітап қосуға мақсатымыз бар. Кез келген адам, кез келген салған кітабын тапса деген мақсат қойғанбыз. Оған жаймен деп келе жатырмыз. Жақсы. Көбінде қандай кітаптар көп сұраныста?
дүкенде? Бізде енді қазіргі таңда өзіңіз де байқап жүрген шығарсыз, көбінесе қазір мотивация сұрайды адамдар. Бірақ кейбір кезде байқаймыз, әсіресе үлкен кәсіпкерлер мотивациялық кітаптардан шаршаған. Біраз қазір әдебиет оқып жатыр, көркем әдебиет оқып жатыр, әртүрлі шығармалар оқып жатыр. Жалпы негізі осы екі сала, психология кітаптар жастар әсіресе, мотивация кітаптар, ал үлкен жастар кәсіпкерлер көркем шығармаларды оқып жатыр. Абайды оқып жатыр, мынау Бауыржан Момышұлын оқып жатыр. Қазір мысалы соңғы кезде өте көп жақсы сатылған кітап, мысалы Қызыл жебе кітабы. Жақында осы Дария дамыту орталығы деген орталық бар, солар жаңадан басып шықты. Тұрар Рысқұлбектің өмірі жайлы кітап. Бұл өте қазір бізде сұраныстағы үлкен кітап. Соңғы трендтерге сәйкес, енді қазір мысалға желіде алаш қозғалысын көп айтады, Бауыржан Момышұлы жайлы көп айтады. Содан кейін қазір жастардың да сондай қызығушылығы сол бір кезінде бостандық үшін күрескен адамдарға көбірек ауып тұрған секілді. Ал өзіңіз жалпы қандай кітаптар оқисыз көбінде? Енді мен былай айтқан кезде кітаптар бөліп оқимын. Өзі 5 түрлі кітап оқимын. Міндетті түрде отбасылық кітапты қасымда жүреді. Одан кейін бала тәрбиесі, одан кейін көркем шығарма. Қазір енді осы Ыбырай Алтынсариннің өмірбаянын зерттеп жатырмын, оқып жатырмын. Одан кейін жаңағы заманауи мотивация дейміз ғой, бұны да оқимыз. Неге? Себебі оқырмандардың психологиясын білу керек, олардың сұрағына жауап беру керек. Осы 5 саланың кітаптарын айтқан кезде қайсынан шаршаймын, соны ауысып отырып оқып отырамын. Жақсы. Мына идея қайдан келді негізі? Гибрид жасау, яғни сусын ішіп отырып кітап оқу. Көп кітап дүкендеріне сол жетіспейді. Адам келеді, кітабын алып кетеді, отырып шай ішіп, немесе кофе ішіп оқысы келеді. Сол әдемі гибрид та негізі. Мысалы, кітапты алмаса да, ең болмаса шай ішіп алып кетеді. Яғни қалай болған күнде әйтеуір бір зат өтеді. Мен біраз сапар шектім. Европада біраз 3-4 мәрте болдым. Енді барған кезде өз салам көп зерттедік, суретке түсірдік, зерттедік, қарадық. Сол жердегі маған Германияда қатты ұнаған нәрсе осы ұнады. Біріншіден интернет бар, екіншіден кофейнясы бар, тіпті бала ойнайтын жерге дейін бар. Мысалы, сіз өзіңіздің семьяңызбен келсеңіз, кітап қарап жүрсіз, балаларыңыз ар жақта ойнап жатыр деген секілді. Қызығы оларда магазиндер өте үлкен. 3 қабатты, 4 қабатқа дейін. Және де клиент те сол жақта ағып жатыр да. Осы идея келді, сол нәрсені қалай жасаймыз деп, қазір бізде де білесіз, кітап оқумен қатар жастар арасында кофе ішу деген нәрсе пайда болды. Қазір кофенің неше түрлісі бар, жақсы мәдениет қой. Сол екі мәдениетті біріктіріп, жақсы бір заманның сұранысын қамтамасыз етейік деген ой туындады. Содан осындай дүние ортаға келді. Осы кәсіпті жаңа айттыңыз, ары қарай үлкен қылып ашқым келеді деп. Енді бұған енді қалай инвестор тартасыз ба, әлде өзіңіз дамытасыз ба? Жалпы енді бір жағынан не жетпейді кәсіпке мысалға, өзіңіздің ойыңызша? Енді кез келген кәсіпке не қажет? Әрине оборот қажет, ақша қажет болған. Мен енді бұл жайлап көбейіп жатырмыз, ақырындап. Әрине егер де бұдан да үлкен қылып істейтін болсақ, бұған серіктестер іздейміз. Осы теманы қызықтырып жүрген, осы салада біраз қызмет еткісі келетін. Бұл бір жағынан бизнес, екінші жағынан халықтың сұранысын қамтамасыз ету. Жалпы кәсіпкер деген сол ғой. Біздің кәсіпкерлік міндет, біз халықтың не жетпей жатыр, соны жеткізуіміз керек, соны тауып беруіміз керек қой. Жақсы. Енді қазіргі таңда кітап оқу үлкен бір трендке айналып бара жатыр. Билік басындағылар болсын, қарапайым адамдар болсын, кәсіпкерлер болсын, барлығы. Мысалға, ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы да өзінің ұсынатын 30 кітабын айтты. Мысалы, одан кейін кәдімгідей бір мемлекеттік қызметкерлер арасында бір серпіліс пайда болды, сол кітаптарды оқып, президент келгісі келді. Одан кейін білім министрі Асхат Қанатұлы да оқу оқушылар, ұлт оқу оқушылар мектеп деп бөліп, мектептерге соны енгізіп жатыр. Бірақ барлығы сондай бір әдемі жоба қағаз жүзінде қалады да, жақсы идея болып. Бірақ жергілікті жерге келіп реализацияға келген кезде шамалы ақсайтын сияқты. Сондай бір моменттерде бір ұйымдармен, мектептермен бір коллаборация болды ма осы кітап ал дүкенінің? Енді бұл кітап ал деген негізі жалпы франшиза ғой. Бұл франшиза, бұл ең орталық Алматыда. Алматы көптеген үлкен баспалармен жұмыс жасайды. Жақында ғана Алтын Сақа деген баспа ашылды. Бұл Алтын Сақа баспасы бала әдебиеті. Бізде қазір Қазақстанда ақсап жатқан нәрсе сол, өкінішке орай.
бізде орысша кітаптар өте көп, қазақша кітаптар өте некен саяқ. Әсіресе біздің өзіміздің туындыларымыз мысалы, қарап отырсаңыз, мен де осыдан 3-4 жыл бұрын қызық, балаларыма жаңағы ертегі кітап іздеймін, бірақ бір жақсы бір мағынасы бар ертегі кітап жоқ та. Біреуді алдап кетеді, біреуді тартып алады. Сол нәрсені қамтамасыз ету үшін осы алтын жаққа жұмыс жасап жатыр. Олар бізге өтініш жасайды. Осындай мәдениет орталықтармен, және де мынау жаңағы қалалық жергілікті библиотекалармен жұмыс жасасаңыздар, мектептерге барсаңыздар деген секілді. Мысалы, бүгін ғана біз Қорқыт Ата университетінде кітап жәрмеңкесі ұйымдастырдық. Сол жердегі студенттер танысын, білсін, мүмкін шынымен де кітапқа келуге уақыты болмай жүрген шығар деп сондай бір жағдай жасадық. Студенттер де қатты қуанды да. Амандық болса, әлі де жалғастырады бұл нәрсе. Жалпы қоғаммен осындай жұмыс жасап жатырмыз. Жақсы коллаборация екен. Енді біз мысалға қазір бәрін кітап оқыттық делік. Барлығы кітап оқып жатыр, барлығы білім алып жатыр. Енді андай бір кітапты оқу қазіргі бір энциклопедиялық бағытта болмау керек та. Яғни кітапты оқып алдың, сен жүрген энциклопедия болмау керек. Сол кітапты өміріңе бір нәрсеге пайдалануың керек. Яғни скилл дейді ғой енді. Білімнен скиллға қарай, яғни білімнен ары қарай неге қарай көшу, оны пайдалануға көшу. Сондай бір кітаптарды айта аласыз ба? Мысалы, мына кітапты оқысаң, сен мынандай нәрсені істей аласың деп. Мысалы, енді қарап отырсаңыз, қазір шынымен де кітапты тек құрғақ информация ретінде оқымау керек. Оны оқыған кезде өмірге енгізу керек. Өте маңызды. Мысалы, бір кітап, ол өте жеңіл кітап деп ойлаймын. Тастама шана дейтін кітап бар бізде, өте жақсы сатылады. Бұл кітапты оқысаңыз, ата-анаға деген құрметіңіз шынымен де пайда болады. Яғни, бұл жерде тек ата-ана емес, әйелдің, жан-жарыңыздың қаншалықты қадір қасиеті, жалпы баланың қадір қасиеті осыны түсіндіреді. Ойлаймын, осы кітапты енді өте кішкентай кітап, тілі жеңіл, бір отырғанда оқып тастай аласыз. Сол кітапты бізді оқыса, жалпы бізде қазір қоғамда жалпы қадір қасиеттің жоғалғанын кезеген қазір бізде. Ағайынның қадір қасиеті, әке-шешенің қадір қасиеті деген секілді. Көп нәрсе дүниемен есептеліп кетті ғой бізде мысалы, ақшамен есептеліп кетті. Сонда қадір қасиеттің орнына қоятын кішігірім бір кітап деп ойлаймын, осы тастама шана. Енді біздің енді көп қой, өзіміздің әдебиетімізде, қазір бұрынғы кітаптарда, сондықтан кішігірім кітап осы деп ойлаймын. Одан Абай жолы, мысалы, бұл біздің Абай жолы дейтін нағыз қазақтың тұнып тұрған тарихы ғой. Бұны оқысақ, әрине, бұны зерттесек. Нұреке, енді кітап ал дүкеннен кейін келесі бір рухани байыту мақсатында, білімдік арттыру мақсатында жастар арасында келесі жобаңыз ол Ыбырай білім беру қоры болды. Ой қайдан пайда болды? Мақсаты не бұл қордың? Жалпы бұл ой қайдан пайда болды? Енді қазіргі таңда бізде жаңа айтып отырмыз, кітаппен біраз білімге байланысты. Бұл енді білімнің қайнар көзі қайда негізі? Мектепте ғой. Мектепте негізі қайнар көзі қайда? Мұғалімде. Сөйтіп келген кезде қарап отырсақ, қазіргі таңда бізде мұғалімдердің саны аз, екінші сапасы төмен. Осы мәселені арттырайық, мұғалімдердің былай айтқан кезде дәрежесін көтерейік деген мақсатпен осы білім ұрай қоғамды құрдық. Бұл қордың мақсаты үздік мұғалімдерді жетілдіру, соларға қолдау көрсету. Сол мақсатта жұмыс жасайтын қоғамдық қор жалпы. Үздік емесін анықтау қалай жүреді? Жалпы біз енді Қазақстанды аралаймыз. Қазақстанды аралап, қандай мектептер, дарынды балалар арналған мектептер, ауыл мектептері, осы мектептерді аралаймыз. Соларға өзіміз мақсатын түсіндіреміз. Содан кейін сол 3 кезең бар. Сол 3 кезеңнен іріктеу кезеңі өткен студент, сол біздің қоғамдық қордың студенті болып тағайындалады. Бұл 3 кезеңі өту үшін әрине белгілі бір базасы болу керек. Мектепте жақсы оқыған бала болу керек. Айтқан 5-ке оқыған бала болмаса, бұл 3 кезеңін өте алмайды. Бірінші кезең, енді нақтырақ айтатын болсақ, эссе жазады, менің үздік ұстазым деген. Бұл тақырыптан біз уже байқаймыз, бұл баланың мұғалімге деген құштарлығын. Екінші ол айтады бізге, математика пәні мұғалім боламын дейді, емес физика пәні мұғалім боламын дейді. Біз бірденен сынақ жасаймыз, тест аламыз. Шынымен де бұл математика қабілеті бар ма, немесе физика қабілеті бар ма? Содан кейін үшінші кезең, ол тамызда біз сұхбаттасу дейміз ғой, орысша айтқан собеседование өткіземіз. Ол жерде психолог та отырады, тәжірибелі мұғалім та отырады. Сол кезде ол уже айтқан ең соңғы нүктесі болады. Уже содан біз осы 3 кезеңнен іріктеп аламыз.
содан кейін соған инвестиция құямыз. Яғни тәжірибемен де теория қатар жүреді ғой бірден. Біздің мақсат сол. Бірінші курстан бастап болашақ ұстаз бұл университеттің білімімен және де біздің беретін тәжірибемен бірге керемет бір ұстаз болып, тәжірибесі мол, мықты ұстаз болып шықса деген. Грантқа түссе, стипендиясына қоса стипендия бересіздер. Бізде өкінішке орай кейбір мамандықтарға Қорқыт Ата университетінде гранттар бөлінбеген. Сол себепті кейбір студенттер мемлекет грантқа түсе алмай қалуы мүмкін. Сол үшін біз оған оқу ақысын төлейміз және стипендия береміз. Ал егер де ол студент мемлекеттік грантты ұтып алған болса, ол студенттің өзіне де жақсы, бізге де жақсы. Біріншіден біз оқу ақысын төлемейміз, ал студентке жақсы ол мемлекеттің стипендиясын алады. Бізде Қызылордада білесіз 63 мың теңге, біздің стипендиямыз 30 мың теңге, сонда ол шәкірт ақысы стипендиясы 93 мың теңге болып саналады. Бұл бір студент үшін өте үлкен бір айтқан кезде көмекті. Енді бұл жерде қаншама қаражат, қаншама шығын, қанша адам оқиды, мысалы оқушылар санын айта аласыз? Әрине, біз енді 2020-да ашылдық. Биыл біздің екінші оқу жылымыз. Бірінші жыл 12 студент қабылдадық. Биыл жаңадан 30 студент қабылдадық. Сонда бізде қазір Ыбырай қоғамдық қорының 42 студенті бар. Кез келген жобаның оң жағы бар, теріс жағы болады ғой. Енді теріс жағын көріп, сендер бір өздеріңе бір күш жинап жатсыңдар, болмаса басқа бір нәрсе қылып жатсыңдар деген сияқты бір ой болып, сондаймен кездесіп қалған кездер болған жоқ. Енді бізде әрине сұрайды, мақсат не дейді? Мақсат не? Мақсат сол халыққа қызмет, бір білімді ұстаз жетілдіру. Себебі бір білімді тәжірибелі мықты ұстаздың алдынан 1000 шәкірт өтеді екен. Ең жоқ деген кезде. Егер біз әрине жақсы бір ұстаз жетілдіре алсақ, ол керемет бір шәкірттер жетілдіріп жатса, неге біздің өмірімізге пайдасы тимеске? Әрине кейбір адамдар түсінбей жатады, бірақ көбінесе кімдер түсінеді білесіз бе бұны? Көбінесе ата-аналар түсінеді бұны. Балаларын мектепке апарып жүрген, немересін мектепке апарып жүрген, мектептегі проблемалар көрген кезде, шынымен де мынау біздің қоғамға керек мәселе деп, кеше ғана бізге осы жақында ғана бір зейнеткер кісі келіп кетті. Өзінің зейнетіне мысалы 21 мың теңге беріп кетті. Кітап алуға жетпес, бірақ қалам алуға жетер деп. Неге? Себебі ар жағында өзін түсініп тұр. Немересін оқытатын, болашақ шөбересін оқытатын дұрыс ұстаздың керектігі да. Енді негізі мынандай нәрсе бар да, бізде неге қосымша білім беру орталықтары көп? Неге бізде мектептен кейін баланы ата-аналар қосымша білім беруге береді? Бұл жақта екі нәрсе туындайды да, мектептегі мұғалімдер балаға үлгермейді, немесе мектепте білім жоқ. Сондықтан бала қосымша оқуға мәжбүр. Сіз қалай ойлайсыз? Осы тенденция қайдан пайда болды? Енді өте дұрыс. Бұны біздің жергілікті академик, қазіргі заман академигі Асқар Жұмаділдаев дейтін кісі айтып кетті шынымен де. Өкінішке орай дейді, біздің мектептің деңгейі курстан түсіп кетті дейді. Өкінішке орай. Бұл неге? Себебі бізде мектепте жаңағы қайтсақ болады екен білімді мұғалімдердің жоқтығы. Ал білімді мұғалімдер курсқа барып жатыр. Неге? Себебі жерде жалақы жоғары көрсетілген. Екіншіден, жерде тек қана сабақ береді мұғалімдер. Біз мектепте неге? Бізде мектепте мұғалімдер тек қана сабақ бермейді. Қосымша қағаз жұмыстар қаншама толтыру керек, отчет беру керек, неше түрлі тексерістер деген секілді. Сондықтан мен ойлаймын, курстың деңгейі жоғары болып, мектептің деңгейі төмен түсіп тұрғаны осы екі нәрсе шығар деп ойлаймын да. Сондықтан біз мұғалімдерді, бірақ қазіргі жаңадан келген министріміз қарап отырсаңыз, көптеген нәрсе жаңа нәрсе енгізіп жатыр. Бұл айтқан қуантарлық жағдай. Сондықтан ойлаймын, мұғалімдердің негізгі жұмысы тек қана балаларды тәрбиелеу және білім берумен айналысатын шығар деп ойлаймын. Болашақта тек қана қағаз басты жұмыстар емес. Біздің де мақсатымыз сол. Мұғалімдердің мектептерге үздік мұғалімдер жіберіп, мектептің деңгейін көтеру. Қазақтың қара шаңырағын қайтадан қалпына келтірсек, сол кезде ешкім курсқа барудың да қажет жоқ деп айтқан кезде. Осындай жақсы мұғалімдердің тәрбиесін көрген менің студенттерім бар да, өздері айтады. Біз ағай кеше екі қыз болып, ағылшын тілі пәні мұғалімдері түрлі түсті шығаратын принтер сатып алдық дейді екеуміз. Бастауыштыға сабақ беретін ағылшыннан 5-6 сыныпқа. Соларға бүйтіп шығарып, түрлі түсті шығармасаң, оларға қабылдауы тезірек болады деп өздері сондай сатып алып жатыр екен да. Сондай нәрсе қуантады да, яғни бізде қазір енді жаңа толқын деп айттыңыз ғой өзіңіз, сондай жастар келіп жатыр да. Кәдімгідей жұмысына беріліп, өздері мысалы қарап отпайтын, мектеп алып беру керек демейді, өздері алып сол балдарға білім болсын деп жатқан. Негізі сондай мұғалімдер көп болса, бізде шынымен де қоғам дамиды да, білімді болған адам ол тәрбиелі болады. Енді көп жағдайда ғой, енді тәрбие бар жерде мәдениет бар жерде ертең өркениет болады да. Сондықтан өркениетті Қазақстан болайық. Оған қосып жатқан үлесіңізге мен сәттілік тілеймін.
Нұрке, енді осы бағдарламаның менің бір сүйікті бөлімі бар, блиц сұрақтар деген. Мен тез сұрақ қоямын, соған тез жауап беруіңіз керек. Қазір қандай кітап оқып жатсыз? Қазір Шерхан Мұртаза Қызыл жебе кітабын оқып жатырмын. Ұнап жатыр ма? Иә, әрине, тарих қой. Несімен ұнап жатыр? Біздің қазақ халқының қиыншылық көріп, сол қиыншылықтан шығып, осындай бір деңгейге жеткеніміздің бір бастамасы. Өзіңізді көшбасшы санайсыз ба? Көшбасшы, иә. Қазіргі жастарға не жетпейді деп ойлайсыз? Негізгі мәселелер астын сызып айтады. Жанқиярлық жетіспейді деп ойлаймын. Біраз уақыттың жанқиярлығы сол жетіспейді деп ойлаймын. Және де біраз мейірімділік жетіспейді. Үшінші сенімділік. Осы үш нәрсе. Қоғамға мысалы қажетті мамандықтарды алып қал. Осы мамандықтар қажет деген бір фантастикалық бір не болса, ситуация болса, қандай мамандықтарды бірінші кезекте алып қалар едіңіз? Бірінші ұстаздық, әрине, білім керек. Екінші бұл құрылысшы, үшінші бұл наубайшы. Себебі наубайшы нам пісіреді, құрылысшы үй салады, бәрі қандай деңгейде болмасын, бәрі баспана керек. Үшіншісі әрине білім керек. Осы үш мамандықты алып. Тамаша, тамаша. Жалпы осы біздің қоғамдағы жастарға, жас кәсіпкерлерге қандай негізгі ұстанымдарды өзіне қағида қыл деп ұсына аласыз? Бірінші кезекте байсалдылық деп ойлаймын. Қазіргі қоғамда бізге жетіспейтін осы нәрсе. Байсалдылық керек, сабырлық керек, және де ізденімпаздық керек деп ойлаймын. Себебі қазіргі заман 3 жылда өзгеретін нәрсе қазір 3 күнде өзгеріп жатыр. Бұл неге келе жатқан қарқынға үлгеру үшін ізденімпаздық өте қажет. Ұлы қазақ кім десе, кім деп айтар едіңіз? Ұлы қазақ кім десе, Абай деп айтар едім. Ал егерде біз сіздің сүйікті кітабыңызды мысалға болады да, мысалы, егерде бір аралда қалып қойған болсаңыз, өзіңізбен бірге бір кітап алып кету керек десе, қандай кітап болатын еді ол? Абай жолы шығар. 4 том бірден ба? Иә, оны бітіремін шеше, мен сізді құтқарып кететін шығар онда. Кеме келіп, түсінікті. Біздің жалпы Қызылорда қаласы, Қызылорда облысы бойынша басқа облыстардан немесе басқа елдерден қандай ерекшелігі бар деп ойлайсыз? Біздің Қызылорда облысының ерекшелігі бірінші қазақылығы, екіншіден сыр алаштың анасы дейді ғой. Бұл бекерден бекер айтылмаған. Ашаршылық кезінде қаншама қазақтарды, жалпы тек қана қазақ емес, қаншама ұлтты алып қалған. Сондықтан Қызылорда облысының бір ерекшелігі, бауырмалдығы және жанашырлығы деп ойлаймын. Жалпы осы біздің Қызылорда облысының басқа жерден несі. Өзіңізді 5 жылдан кейін қайда көресіз? Өзімді 5 жылдан кейін осы проектті айтқан кезде 1000 ұстаз оқытып жатсам, сол неде көремін. Ісіңізге береке берсін. Алдағы уақытта сәттілік, шынымен де моральдық, материалдық, рухани құндылықтар дамыту жағынан жоғарыдан көрейік. Рахмет сұхбатыңызға. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Келесі аптада жүздескенше аман сау болайық. Сыр жастары көш басында. Көшбасшы кейзет